I said one thought, two thought, red thought, blue thought. Gravy so cold, bitch. I think I need a flu shot. One thought, two thought, three thought, four thought. Мына жерде тұрған мотоциклдердің бәрі сатылды қазір. One thought, two thought, red thought, blue thought. Каспий жұмамыз небәрі 3-ақ күнге жалғасады. 14 шілде, 15 шілде және 16 шілде. Got your bitch in the kitchen cooking up the Тағы да айтамын, 15% жеңілдік. Дос балам не істеді да, предлагать етті, жақсы мотосалон деп жаңағы. Жақын арада Каспий жұма 14 мен 16 шілде аралығында. Естігендеріңіздей, Каспий жұма деп жатыр. Міне, көптен күткен 0024 Каспий жұмамыз басталды. Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Бамикс YouTube арнасы. Сіз осы видеоны до конца толығымен көруіңіз керек. Себебі біз мотоцикл жайлы және Каспий жұма жайлы толық ақпаратты, толық информацияны осы жерде беретін боламыз. Міне, біздің Бамикс мотосалонымызда мопедтердің үш түрі бар. Т1, Т2, Т3 модельдері, өздеріңізге көріп жүрген танымал, және де эндуралардан X11, X33, 44 және X55, X77 модельдеріміз қолымызда наличие бар. Оларды да және тіпті керек десеңіздер үш дөңгелекті трициклдарды да Каспий рассрочкамен 24 айға бөліп төлеуге ала аласыздар. Алдарыңызда тұрған 130 кубты кішкентай бензинмен жүретін трицикл, мына жақта тұрған үлкен 200 кубты үш дөңгелекті трицикл. Және мына жерде клиенттеріміз келіп көруде, қарасаңыздар, сіздер де осылайынан келіп көрсеңіздер де болады, немесе онлайн түрде заказ берсеңіздер де болады. Бірақ бізде онлайн түрде заказ беріп жатқан клиенттеріміз өте көп. Мысалға айта кететін болсақ, мына жерде клиенттеріміз осылайынан алады, брондап қояды, өзінің задатогын жібереді да, осылайынан уже қанша мотоциклдар брондалып тұр. Бізде клиент көптігінен біздің менеджерлар және біздің сотрудниктар үлгермей жатыр. Сондықтан да осылайынан бірінші мотоциклді брондап кетеді. Оның алдында болған заказдарды склад жақта орап жатыр қазір, доставкаға дайындап, және оларды орап болғаннан кейін сіздердің брондаған мотоциклдарыңызды артқа апарып брондайтын болады. Және де осы жерге келсек, міне, клиентімізден бір сұхбат алып жіберейік дәл осы жерде. Ассалаумағалейкум, брат! Біз YouTube түсіріп жатыр едік. Бамикс мотосалонына қалай келдіңіз жалпы? 24 айға бөліп төлеуге келіп жатсыз ба или наличка алайын деп жатсыз 24 ба? айға бөліп төлеуге. 24 айға. Қолжетімді ма, бағасы қалай? Иә, Соның бәрін қолжетімді. камераға қарап айтып жіберсеңіз. Өзім сол қазір осы жерден не істеп жатқанмын. Осы жерден мотор алуға келдім, қазір алдым біреусін мына жерден, мына моторды алдым. X3 моделін алдыңыз, иә? X3-ті алдым. Аха. Нормально. Айына қанша теңгеге шықты бөліп Айына төлеуге? 27 мың теңге. 27 мың теңгеден, иә? Иә, 27 мың. Бұл Бамикс мотосалонын жалпы қай жерден көріп келдіңіз? Басқа мотоциклдермен салыстырып көрдіңіз ба? Жоқ, салыстырып емес, маған Или дос қолжетімді балам болды ма? не істеді да, предлагать етті, жақсы мотосалон деп жаңағы. Бұл жерде ең басты айта кететін жағдай: Каспий жұмамыз небәрі 3-ақ күнге жалғасады. 14 шілде, 15 шілде және 16 шілде күндері ғана. Үлгеріп қалыңыздар. Мен сіздерге шын жүректен айтамын. Бұл мотоциклді Каспий жұмамен онлайн түрде қалай заказ беремін десеңіздер, ол өте оңай. Қарапайым телефонды аласыздар, Каспий предложениеға кірсеңіздер, осылай Каспий жұма деген шығып тұрады. Сол Каспий жұманың үстін бассаңыздар, осылай шығады. Және «Оформить рассрочку» дегенді басасыз көк батырман, және «Сумма» деген жерге, мысалға, алдымда, менің астымда тұрған X33 моделі, X33 моделін 720 мың теңге деп бағасын жазамыз. Сол жерден «Продолжить» десеңіз, міне, өзі 24 айға шығарып береді. 24 айға 30 мың теңгеден, 24 айға бөліп төлеу, и «Получить одобрение» дейсіз, сол жерден уже шығады. Міне, біздің Каспий жұмамен сатылған мотоциклдер оралып, доставка шығып жатыр осылайынан. X55, X11, X44 модельдері осылайынан оралып жіберіп жатырмыз неғұрлым тезірек. Бүгінге мынау уже үшінші поток, үлгерем десеңіздер, үлгеріп қалыңыздар. Мысалға, қазір заказ берсеңіздер, брондасаңыздар, уже ертеңге дайындалып мотоцикліңіз первый очередьпен шығатын болады, бірінші потокпен. Күніне бәленбай мотоцикл оралып кетіп жатыр. Небәрі 3-ақ күн, тағы да айтамын, 14-і, 15-і, 16-сы, 3 күнде үлгеріп қалыңыздар. Мына сатылымдар болып жатқан біздің Бамикс мотосалонының главный филиалындағы Райымбек 509-дағы сатылымдар. Ал енді мен сіздерге самый қызып жатқан жерді көрсетейін, жүріңіздер. Ең қызығы, міне, қызып жатқан жерге келдік дедік қой, нағыз сауданың ортасына келдік. Қарасаңыздар, оң жақта да, сол жақта да толған мотоцикл. Бұл жерде, әрине, біздің Бамикс мотоциклдеріміз. Бұл жерде қазір тұрған мотоциклдер шамамен 50 шақты болады. Оғанға дейін сатылып кеткендер, алып кеткендерді қосқанда 60-70 штугі шығып қалады. Бұл жерде қызып жатқанын байқасаңыздар, міне, клиенттеріміз келіп көріп жатыр. Бір қызығын айта кетейін, бұл жерде, міне, осы жерден былай қарай мотоциклдердің барлығы сатылып кеткен, қазір оралатын болады. Мыналар оралып дайын тұрғандары, ар жақта іште оралып дайын тұр. Енді бұл жерде сауданың қалай болып жатқанын осы жерде жүргізетін Мағаз деген жігіт бар, сол Мәкенің өзінен сұрайық. Мәке, брат, Бүгінгі сауда туралы. Анау ғой, жиғылап тұрған. Иә. Бүгінгі сауда туралы айтып жіберсең өзің. Бүгін енді, Аллаға шүкір, жақсы, жаман емес. Мына Каспий жұма болғаны ма, 24 айға бөліп төлеуге байланысты адамдар өте көп. Міне, мына жерде тұрған мотоциклдердің бәрі сатылды қазір. Шетінен орап, шетінен жіберіп жатырмыз. 1-2 күн, мәселен, клиенттер күтемін дегендері бар. Ол кісілердікі жаймен складтан упаковкасын жасатып, сол жақтан жібертіп жатырмыз. Енді күтпеймін дегендердікін осы жерде, міне, бұйырса, бүгінгі мына жерде жоқ емес, Аллаға шүкір. Енді мына жерде тұрған бір 70-80 мотоциклдің 80%-ы кетіп қалды бүгінге. Енді кешке дейін уже түнімен сатамыз ғой, Алла қаласа, болады. Бұл жерде ең қызығы, жан жағымызда мотоциклдер бар ғой, солармен салыстырып тұрып алып кеткен клиенттеріміз бар. Біз енді жан жағымыз жамандағанымыз емес, бұл жерде сапаға байланысты ғой. Бұл жерде айта кететін жағдай, және де сіздерге ең тағы да айтайын, ең осы Ютубтың артынан келсеңіздер, Бамикс 24 промокодымен келсеңіздер, сіздерге 15% жеңілдік болады. Тағы да айтамын, 15% жеңілдік. Осы Бамикс 24 промокодымен келсеңіздер, кез келген Бамикс мотосалонға барып, осы промокодпен келсеңіздер, алатын мотоциклдеріңізге 15% жеңілдік болады. Үлгеріп қалыңыздар және каналымызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Міндетті түрде комментарий жазыңыз және де осы промокодпен келетін кезде міндетті түрде YouTube каналымызға тіркелген болуыңыз керек.